Баршаңызға сәлем, сіздермен бүгін мен Динара. Сіздермен сникерстің рулетін бірге жасайтын боламыз. Менімен соңына дейін болыңыздар. Жұмыртқаға қант салып, аппақ болып көтерілгенге дейін миксерлейміз. Үстінен сұйық май құйып, бір араластырып жібереміз. Бөлек ыдыста ұнымызға қопсытқыш пен какао араластырып аламыз да, жұмыртқамыздың үстіне елеп салатын боламыз. Пергамент төселген листіміздің үстіне құйып жаямыз да, қызып тұрған пешімізде 180 градуста 10 минут пісіреміз. Піскен қамырымыздың үстіне сүлгі немесе пергамент қағазын жауып суытуға қоямыз. Енді салмасына карамель дайындайтын боламыз. Асты қалың ыдысқа қантымызды салып, орташа отқа ерітуге қоямыз. Қантымыз еріп болған соң үстінен сармай салып, ерігенше араластырып тұрамыз. Дәл осы кезде параллельно екінші ыдысымызға сливкиді құямыз да ысытуға отқа қоямыз. Сливкиіміз қайнап кетпеу керек, тек ысытамыз.Ысып тұрған сливкиді осылай құямыз, бұрқылдап шығады осылай. Сливкиді не үшін ысытуымыз қажет? Егер осы кезде салқын күйде құйып қоятын болсақ, сливкиіміз іріп кетеді де, карамеліміз шықпай қалады. Сливкиді құйған соң 1-2 минут қайнаса жеткілікті. Тезірек суыту үшін басқа ыдысқа құйып, бөлме температурасында суытамыз. Шамамен 1 сағаттай уақыт өтті, енді бөлшектелген жержаңғақпен араластырып аламыз. Үстінен салқын сливкиді құйып, жақсылап миксерлейміз. Крем дайын. Суыған бисквитіміздің үстіне кремімізді жағып аламыз. Үстінен карамельный салмамызды саламыз. Видеодағыдай етіп орап шығамыз. Дайын болған рулетті пищевой пленкаменен орап, холодильникке 5-6 сағатқа қоямыз. Бетіне ганаш дайындаймыз, шоколадқа сұйық май құйып, водяной баняда ерітіп аламыз. Кішкене салқындағаннан кейін бөлшектенген жержаңғақ қосамыз. Үстіне осылай құйып, барлық жағына теңдей етіп жағып шығамыз. Тезірек қату үшін тағы да жарты сағатқа холодильникке жібереміз. Рецепті видеоның астында описание бөліміне қалдырамын. Мінекей, өте керемет дәмді рулетіміз дайын болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Бірінші жасағаннан ақ шығатын рулет.
Сіздерге рецепт ұнаған болса, астына лайк басып, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Динара.